Сонымен біз тақырыпты жалғастырамыз. Студияда автомобиль жолдары комитет төрағасының орынбасары Сатжан Аблалиев. Сатжан Айтенұлы, қош келдіңіз тағы да студиямызға. Біз осы тақырыптан қалай жалғастырайық. Енді ақылы жолдар туралы жаңа сюжетті материалды көрдік. Жолдардың тарифтерін сұрағым келіп отыр. Қалай бекітілді? Мысалы, алдын ала 200 теңге, одан кейін сол жерде 400 теңге деп отыр. Жалпы бағалары қалай есептелді? Кім бекітті оны? Себебі бұны сұрап отқаным жаңағы сюжеттен көріп отырсыз. Қарағандыға мысалы барып келу 800 теңге қымбаттау деп жатқан жаңағы жолаушылар бар. Жүргізушілер, осыған не дейсіз? Енді мана алдындағы сюжетті айтып кеткендегідей, негізі бұл жолдардың жол жүру бағасы, жол жүру құндары тек қана мына жолды күтіп ұстауға арналатын, соған жетерлікте қаражат жинау үшін есептелген. Мысалы, басқа елдерде манағы концессиялық жобаларда болмаса манағы жекеше қаржы төленген жолдарда олардың бағалары одан да үлкен болуы мүмкін. Ал біздің жағдайымыз басқа елдерде. Иә, басқа елдерде. Иә, біздерде мынау географиялық жағдайымызға байланысты, елді мекендердің арасындағы жолдың ұзақтығына байланысты, елдегі табыс көлеміне байланысты дегендей, осындай тек қана жолдарды күтіп ұстауға ғана қаржы жинау үшін ғана арналған тарифтер. Енді бұл тарифтердің бәрі негізі мына үш жолда ақылы енгізу осы былтырдан бері жұмыстар жүргізіліп келе жатыр. Оны былтырдан бері құрылыс жұмыстар салынып және халықтың арасында жол пайдаланушыларының арасында түсіндіру жұмыстары жүргізілді, қоғамдық тыңдаулар жасалды. Ол кездерде мына жол жүргіншілердің барынша олардың сұраныстарын ескеруге тырыстық. Енді бұл тариф мана біздің министрдің бұйрығымен бекітілді. Тиісті орындармен бекітіліп, келісіліп, бекітіліп, осы ертеңнен бастап күшіне енеді. Түсінікті. Енді өзіңіз айтып жатсыз ғой, жалпы ақылы жолдардан түсетін қаражат бұл жолдың сапасын жақсартуға, жаңағы апаттық жағдайды азайтуға кетеді деп. Бізде міне тәжірибе бар. Астана-Щучинск қаншалықты өз-өзін ақтады? Қаншалықты жол ол жақта сапалы? Қаншалықты апат азайды ол жақта? Иә, өздеріңіз білетіндей, да, 2013 жылдан бастап ол жолды ақылы қылғанбыз. Алдында оны 100 миллиардтан астам қаржы жұмсап осы жолды осындай сапада, әлемдік деңгейдегі сапада жол салынғаннан кейін оны күтіп ұстау керек болды. Сол себепті осы қаржы жинауға көшілген болатын. Одан бері жылынан осы былтырғы жылы 1,5 миллиардтай теңге ақша жұмсалып отыр, жиналып отыр. Түсіп отыр сол жолдан. Иә, оның бәрі осы жолды өздері пайдаланушылар көріп отыр, айтып отыр. Керекті деңгейде ұстап отыруға жетіп отыр әзірге. Демек осының тәжірибесінен шығып отыр қалған мына ертең ақылы болатын үш жолы. Иә, енді бұл жерде енді мына жаңа жолдардағы кішкене бір өзгешелігі мына дифференциалды тариф. Ол мысалы алдын ала төлесеңіз арзандау, сол жерде барып тұрып манағы шлагбаумның алдында қолма қол ақшамен немесе карточкамен сол жерде төлейтін болсаңыз, бірнеше уақыт өткізіп, бұл кептеліс болмас үшін ғой, уақыт алмас үшін. Кептеліс болмас үшін және де ол мынағы ақылы жолды басқаруға кететін шығындарды да азайтады. Бұл жерде манағы соншама өткізу жолақтарында соншама адам жүрмейді, соншама банкомат керек болмай қалатын болады. Сондықтан осындай жүргіншілерді сол алдын ала төлемге шақыру үшін. Иә, түсінікті. Енді Сатжан айтайын, тағы бір маңызды мәселе бар. Жөнделмей жатқанына шұрық тесік болып жатқан жолдар, біраз жылдар болған жолдар бар жөнделмей жатқанына. Мысалы айта кетсек, мына Талдықорғаннан Алакөлге баратын, мына Бұрылбайталдан өзіңіз білесіз, Меркі былай қарай оңтүстікке Алматыға баратын, Жезқазған Қызылорда, Арқалық жақтың жолдары. Бұл жолдардың мәселесі қалай шешіледі, қашан жөнделеді? Енді біздер негізі жолдардың жақсарту, жолдарды жағдайын жақсартуға 2000 жылдардан ғана бастадық. Сол кезден бастап қаржы бөліне бастады. Бүгінгі күні мына халықаралық және республикалық жолдардың сапасын жақсы және қанағаттандырарлық сапасын 85%-ға дейін ғана жеткіздік. Қалған 15%-ы әлі сіз өзіңіз айтып кеткендегідей жағдайы нашар жағдайда. Жергілікті жолдар мына 75 мыңнан астам шақырым жолдың 30%-ы әлі қанағаттандырарлық жағдай да бар. Бірақ соңғы жылдары жұмыстар жүргізіліп жатыр. Өздеріңіз айтып отырғандар, жаңа айтылған жолдарға Алакөлге баратын жол. Алакөлге баратын жол болатын болса, өйткені туризм дамытамыз деп жатырмыз. Онда өзіміздің үлкен жобаларымыз бар. Мына жергілікті әкімшілікпен келісе отырып, біздер республикалық жолдар Алматыдан Өскеменге баратын жол. Түгелімен құрылыс жұмыстары басталып жатыр. Бүгінгі күні қаржы бөлініп, жобалық сметалық құжаттар жасалып, кейбір жерлерінде құрылыс жұмыстары басталып кетті. Сонымен қатар енді мына Алматы-Өскемен жолынан үш аралдан достық
бекетіне баратын 380 шақырымнан астам жол. Оның да құрылысы бұл былтырдан бастап шарттарға қол қойылып, құрылыс жұмыстары басталып жатыр. Енді мына осы Үшарал достық жолынан Алакөлге қарай баратын Көктума, Ақши деген елді мекендерден оған жергілікті акимат, әкімшіліктер өздері қаражат бөліп жөндеу жұмыстарын жасап жатыр. Сондықтан осы бір екі жылдың арасында барлық құрылыс жұмыстары бітіп, Алматы жағынан жолға, Алакөлге баратын жолды бітіреміз. Ал мына Өскемен жағынан, болмаса мына Мақаншы жағынан, ол жағынан да мына Таскескен Бақты темір жол автожолын құрылыстарын бітірдік. Биыл енді жергілікті әкімшілік осы мына Мақаншыдан көлге қарай баратын жолдардың құрылыс жұмыстарын жасап жатыр. Енді айтып кеткен манағы Мерке Бурылбайтал. Иә, ол көп айтылып жатқан жол еді. Ол жолда да былтырдан бастап шарттарға қойылып, жобалық жұмыстар аяқталып, биыл құрылыс жұмыстары басталып жатыр. Осы екі жылдың көлемінде Шу, Мерке, Бурылбайтал арасында құрылыс жұмыстары жөнделетін болады. Түсінікті. Енді тағы бір соңғы сұрағым бар сізге деген. Жалпы анау жол жаман болса, атаң да сүрінеді, атаң да сүрінеді дейді. Кейбір өзіміз жүреміз, жақсылап жасалған жолдар бір 2-3 жылдың көлемінде кейбір жақта жаңағы ойық-ойық боп қайттан сапасы нашарлап жатады. Енді осы сапаға қатысты айтсақ, кейбір ауа райына байланысты, ауа райының құбылмалығына қатысты да салынатын жолдар бар екен. Жалпы осы жолдардың сапасы қазір қаншалықты бізге сын көтереді? Оған қаншалықты мән беріледі? Кім қадағалайды оның сапасын? Иә, рахмет. Мына жол сапасы жөнінде көп айтылады. Енді бір жағынан мына жолды салу мен жөндеу жағын кішкене түсіндіріп кеткен дұрыс қой деп ойлаймын. Неге десеңіз, мына жаңадан салынған, жаңадан қайта құрылған или күрделі жөнделген жолдардың сапасы жаман деп айтуға болмайды. Бүгінгі күні мына ақылы жолдар енгізіп отырған жолдардың сапасын қарасаңыз, олар да осы былтыр немесе алдыңғы жылы ғана салынып біткен жолдар. Ол жерде ешқандай үлкен ақаулар шығып отырған жоқ. Енді мана айтып кеткен нашар жолдар бар ғой. Иә. Мана 15%, 30% деген жолдарымыз. Сол жолдарды біздер оны еш жұмыс жасамай тастай алмаймыз. Сондықтан манағы қауіпсіздік үшін мана шұңқырларды жөндеу жұмыстары жылдарда жасалып жатады. Соны жол пайдаланушылар кейбір кезде ойлауы мүмкін мына. Былтыр жасады, биыл тағы жасап жатыр деп. Ол жерге манағы үлкен күрделі құрылыстар жетпегенге байланысты ағымдағы жөндеу жасап жатырған жұмыстарымыз болып табылады. Қорытындыласаңыз. Енді жолдың сапасын әрине елімізде мана архитектура заңының аясында 5 сатылы жолдардың сапасын қорғау ұйымдастырылған. Оған мана жобаның авторы, техникалық қадағалау комитет өз атынан және де облыстарда біздерде жол зертханалары бар. Олар мана жолдардың сапасын тексеріп, онда қолданылатын материалдардың сапасын тексеріп, барынша сапалы салынуын қадағалап отырмыз. Жақсы, Сатжан Айтенұлы, бізге берген уақыт мәресіне жетіпті. Студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге рахметімізді айтамыз. Рахмет, сау болыңыз. Құрметті көрермен, бүгін бізде студияда қонақта болған автомобиль жолдары комитет төрағасының орынбасары Сатжан Абылалиев болды. Ал мен сөз кезегін әріптесіме беремін. Қымбат, сөз сізде. Рахмет, ақпаратымызды жалғастырамыз.